Өлкетанушы Роза Балдығаринаның айтуынша, 1868 жылы Қазақстан аумағының жақсы, құнарлы жерлерінің көп бөлігі орыс патшалығы әкімшілік басшыларына бөлініп кететін болған. Сол себептен Ақтөбе облысының территориясында үлкен наразылық туындаған. Оған дер кезінде төтеп беру үшін әрі 1700 жылдары өмір сүрген Петр патшаның арманын орындау мақсатында Ырғыз Қарабұтақтан өзге тағы бекініс салуға жет болған. Осы территорияны енді үш бұрыш сияқты қылу керек болады. Ырғыз, Қарабұтақ, мұнияғынан. Бұяғында негізі ойыл. Бірағында оған дейін бектеу Россия территориясына жақындау Ақтөбе жері ғайлау сияқты болады. Сонымен 1869 жылы Петербургтан патшаның қолынан заложить степи укрепление коим устат центром Елецкого уезда деген қағазбен полковник Борх шығады. 1869 жылдың наурыз айында Оренбургқа келгенде оның 100 әскеріне Оренбургтан 169 жаяу әскерді пехота, 14 артиллеристі 4 зеңбірігімен пушкамен және 10-15 шақты жол көрсететін сияқты болған негізі олар алда жүріп, егер андай-бұндай болып атса, өзіне оқ тиетіндегі қазақтарды алып шығады. Сөйтіп, 69 жылдың наурыз айында үлкен бір өгіздеш қадымғыдей тасып атқандай болған өзенің қасына келіп, айналада көп төбелерді көретті. Көп төбелердің ішінде түйе төбе деп атаған, қыз емшек деп атаған төбелердің ішінде Ақ төбе деген төбе аналардың өте биіктеу екен. Сонымен сол Ақ төбе деген төбенің басына 1869 жылдың 25 наурызында заложено укрепление Ақтөбинская на реке Елек деген телеграмма кетеді. Бұдан кейін жаңақ келген солдаттар қазақ халыққа дайындаған 50 ағаш үйде тұра тұрып, жазға дейін олар тез ғана барактар салады. Барак салғанда солдаттарға қарама-қарсы қылып үйлерді көше қылып салады. Біздің Ақтөбеде ең бірінші көшелердің біреуі гарнизонная, Құдайға шүкір атын өзгертпей тұр. Оренбург, Орск, Солилецк қалаларынан татарлар, орыстар келіп қоныстанған. Қаланың көне бөлігінің татарка аталуы сол себептен. 1894 жылы қала атағын алғаннан кейін, тәпсем үлкейіп өскеннен кейін, 1909 жылы Оренбург пен Ташкентті қосатын темір жол өтіп, осы жерде халық көбейіп, татарлардың бастауымен қаланың ішінде үлкен мешіт салынады. Ана көне қаладағы мешіт. Ақтөбе қаласының көркеюі 1910-1914 жылдармен тұспа-тұс келеді. 14 жылы Ақтөбе қаласы халқының саны 3000-ға жуықтаған. 1884 жылы Ыбырай Алтынсариннің нұсқауымен орыс қазақ мектебі салынған. 1895 жылы қыздар мектебі ашылған. Содан соң бірте-бірте зауыттар тұрғызылған. Осылайша 1963 жылдан бастап Ақтөбенің қаласы батыс облыстарын қамтыған өлкеге айналған. Бүгінде кішкентай тұрғындардың да Ақтөбе жайлы айтары көп. Ақтөбе өте әдемі қала. Ақтөбеде көп деген парктар ашылған, президент парктары бар. Олардың барлықтары әдемі. Мен өзім Ақтөбеде туылғанмын. Мен Ақтөбеде туып өстім. Ақтөбе менің сүйікті қалам. Ақтөбе менің қалам, мен Ақтөбені жақсы көремін. Ақтөбе көрікті қала. Менің қалам бұл менің Ақтөбем.